Бүгін оңтүстік Кореяда жаппай неке қию рәсімі өтті. Шарана бірлескен шіркеулердің негізін қалаушы миллиардер, медиа магнат марқұм Сан Мен Мунның жұбайы ұйымдастырды. Капхон қаласында 4000-ға жуық жұп бір мезгілде некеге отырды. Оңтүстік Кореяның жас жұбайларымен қатар тікелей бейне байланыста ғаламтор арқылы бүкіл әлем бойынша тағы да 12000 жұп бір-біріне адал болу туралы ант берді. Дәстүр бойынша ерлі-зайыптылар бірін-бірі жақсы танымау керек. Естеріңізге салайық, Сан Мен Мун 2012 жылы 93 жасына қараған шағында дүние салған еді. Оның өлімінен кейін некелесу шарасын өткізу дәстүрге айналды. Жылда бұл рәсімге марқұмның зайыбы басшылық етеді.